Бесінші мектеп оқушысы Кабылова Азиза «Аналарға мың алғыс» челленджін бастаймын. Анашым, менің анашым, мәпелеп өсірген сен едің. Мейірімің қандай керемет, анашым, менің анашым. Челленджді Алатау ауданы 171 мектепке жолдаймын. Мен, Орынбасар Тоғжан, челленджді қабыл алдым. Ардақты ана, аяулы ана, қымбаттым, тәтті ұйқымды бөліп, талай түн қаттың. Өміріме нәрін бердің ақ сүттің, кең құшағың аясындай гүл бақтың. Мен бұл челленджді Шымкент қаласындағы Өтеп атындағы өнер мектеп интернатына жолдаймын. Челлендж қабыл алдым. Шет жүрсең, сарқылмайтын сағынышың. Артық қой ақ анаңның қадірі шын. Ол сенің жанға рахат саябағың, сен оның жалғандағы жарығысың. Алматы қаласы, Жетісу ауданы, 148 мектеп гимназияға осы челленджді жолдаймын. Нөмір 147 мектеп гимназияның 8 Б сынып оқушысы Смахан Айым, челленджді қабылдап алдым. Нұрын шашқан күнімсің ғой, жан анам, бар шуағын баласына арнаған. Бір өзіңнен қуат алып өмірде, сенің салған сара жолды жалғаған. Айымсың ғой жарық қылған түнімді, жұлдызымсың сәнді еткен көгімді. Бір Алладан саулығыңды тілеумен өткіземін әрбір ғажап күнімді. 77 мектепке жолдаймын. Челленджді қабыл алдым. Ақ сүтін берген анашым, ақылды менің данашым, өзіңдей жанды әлемнен қайдан табамын, жанашыр? Алматы облысы, Жамбыл ауданы, Қасымбек ауылындағы орта мектепке жолдаймын. Алматы облысы, Жамбыл ауданы, Қасымбек ауылындағы орта мектеп, 5 В сынып оқушысы Шалхаров Ибрахим. Мейірім төккен баршаңа, онымен өмір қаншама? Анасыз өмір бола ма, айтыңдаршы баршаңда? Енді Алматы облысы, Еңбекші Қазақ ауданы, Дихан орта мектебіне жолдаймын. Челленджді қабыл алдым. Алматы облысы, Еңбекші Қазақ ауданы, Дихан ауылы, Дихан негізгі орта мектебі, алтыншы сынып оқушысы Касым Филиас. Нұрын төккен күндейсің, жылытатын жерімді, хош иісті гүлдейсің, көркемдейтін төрімді. Челлендж «Аналарға мың алғыс». Мен осы челленджді Талдықорған қаласындағы Барлыбек Сыртынов атындағы орта мектепке жолдаймын. Челлендж қабыл алдым. Жан анама. Нұрын шашқан күнімсің ғой, жан анам, бар шуағын баласына арнаған. Бір өзіңнен қуат алып өмірде, сенің салған сара жолды жалғағам. Айымсың ғой жарық қылар күнімді, жұлдызымсың сәнді еткен көгімді. Бір Алладан саулығыңды тілеумен атқызамын әрбір ғажап күнімді. Астана қаласы, номер 80 Сәкен Сейфуллин атындағы мектеп гимназиясына осы челленджді жолдаймын. Челленджді қабылдадым. Мен анамды сүйемін, сөзін айтқан түйемін. Анашымды ардақтап, басымды оған иемін. Мейрамдарыңыз құтты болсын! Өлсем, алдымда ұзақ жүрсең, жүрегім жыр толғайды.